Саңырауқұлақтар ағзалардың ең ерекше түрі. Олар өсімдіктерге де, жануарларға да жатпайды. Өздері бөлек тірі ағзалардың дара тобын құрайды. Саңырауқұлақтардың 1,5 миллионға жоқ түрі бар. Олардың қатарына жеуге жарамды және улы саңырауқұлақтар, сондай-ақ зең саңырауқұлақтары кіреді. Бұл құрылымдар тұқым тәріздес ұсақ споралардан тұратын саңырауқұлақ жемісі. Алып жаңбыршы саңырауқұлақтарда шамамен 7 триллион спора болады. Олар желдің немесе сыртқы күштердің әсерінен жан-жаққа таралады. Ал жер жұлдыз шөбі спораларын ауаға шашу үшін жаңбыр тамшысын пайдаланады. Көптеген саңырауқұлақтар талшықты желі, мицелийлерден тұрады. Бұл желілер кең көлемді болуы мүмкін. ақш-тың Орегон штатында табылған томарғұлақ жер бетіндегі ең үлкен тірі ағза деп танылды. Оның көлемі 10 шаршы километр, ал жасы шамамен 8000 жыл. Томарғұлақ паразит саңырауқұлақ. Оның мицелийлері ағаштар ішіне кіріп, су мен қоректік заттарды өзіне тарту арқылы ағашты өлтіреді. Өзге паразит саңырауқұлақтар жәндіктерге шабуылдайды. Олардың споралары жәндік ішіне еніп, энергия мен қоректік заттарды сіңіріп, оны саңырауқұлақтың өсуіне жұмсайды. Бұл көбінде жәндіктердің өліміне алып келеді. Кей саңырауқұлақтар керісінше селбесіп өмір сүреді. Олардың мицелийлері өсімдік тамырымен бірігіп, қоректік заттардың сіңуін тиімдетеді. Бұл өсімдіктің өсуіне көмектеседі. Өз кезегінде өсімдік саңырауқұлаққа өмірлік маңызы зор көміртек пен өзге де фотосинтез өнімдерін береді. Көп саңырауқұлақтар шіріген өсімдіктермен және қалдықтармен қоректенеді. Олар сапрофитті саңырауқұлақтар. Бұл процестің маңызы зор. Себебі саңырауқұлақ қоректік заттарды өңдеп, топыраққа қайтарады. Саңырауқұлақтың өзге де пайдалы тұстары бар. Олардың кей түрлері улы болғанымен, басқасы жәндіктерге, жануарларға және адамдарға азық бола алады. Біз саңырауқұлақтарда ашытқы ретінде көгерген ірімшік дайындағанда пайдаланамыз. Тіпті пенициллин тәрізді дәрі-дәрмектер де саңырауқұлақтардан жасалады. Осылайша бір қарағанда тіршілікке жат көрінген саңырауқұлақ табиғаттың ажырамас бөлігі болып шығады.